Жаңалықтарына ораламыз. Қақаған қыста жолда қалып қойсаңыз, ақсыз пұлсыз көмекке келетін жандар бар. Бұл Семейде Калея клубының мүшелері. Олар күн-түн демей жолаушыларға қызмет көрсетеді. Көліктері де сақадай сай. Тілшіміз Азамат Қасымды тыңдайық. Калея деп аталатын клуб мүшелері 5 жылдан бері осылай жол талғамайтын көліктерге мініп, техникасы жолда қалған жүргізушілерге көмек көрсетеді. Ол үшін ешқандай Ақалмайды, өздерінің айтуынша, негізінен қала сыртындағы жолаушыларға қол ұшын созады. Қала сыртында көлігі бұзылып, клубтың жәрдеміне мұқтаж болған жолаушының бірі Евгения Павел. Семейдегі лидер кезет еріктілер қозғалысының жетекшісі бұл жігіттердің көмегіне бір емес, бірнеше мәрте жүгінгенін айтады. Была такая ситуация, что мы выехали. Бірде біз суға кеткен жігітті іздеу үшін Новобаженова ауылына қарай жолға шықтық. Қайтарда екі бірдей көлігіміз сыр беріп жүрмей қалды. Бірден клубтың мүшелеріне хабарластық. Бір сағатқа жетпей жедел жетіп, көмек қолын созды. 80-ге жуық мүшесі бар клубтағы жігіттердің мамандығы әртүрлі болғанымен тілегі бір. Тәуліктің кез келген уақытына, шыңылтыр аязға, ат құлағы көрінбейтін боранға қарамастан қарға батқан жолда қалған жандарға жәрдем беру. Айта кетейік, Олар қаладан 100 шақырым жердегі шақыруларға ғана барады. Өзіміздің шұғыл қызмет көрсетуге арналған ортақ чатымыз бар. Мәліметтің барлығын сонда жібереміз. Жәрдемге мұқтаж адамның тұрған жерін сонда жазамыз. Кем дегенде екі көлікпен барамыз. Өйткені әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Кейбір кісілер қаншаласыздар деп сұрап жатады. Ештеңе де алмаймыз. Қызметіміз тегін. Асты биік жол талғамайтын көліктерге мінген жігіттердің құрал жабдықтары да әркез сақадай сай. Помимо подготовленных внедорожников, конечно же, мы используем. Әрине біз джипке мініп алып, құр желпілдеп жетіп бармаймыз. Құтқаруға қажет арнайы құралдарымыз бар. Қауіпсіздік ережесінде естен шығармаймыз. Өйткені бұл оңай шаруа емес. Кейбір күрделі шақыруларға бірден бірнеше көлік жібереміз. Көлікте темір арқан, шығыр секілді құрал жабдықтар міндетті түрде болуы керек. Біз төтенше жағдай қызметкерлерін құрметтейміз, бірақ олармен тізе қосып жұмыс істемейміз. Бәсекелес ретінде қарамаймыз. Клубтың құрылғанына 5 жыл толды. Еріктілер жанғалаған жұмысты әрі қарай да жалғастыруға ниетті. Семейден Азамат Қасым, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24.